Сәлеметсіздер ме? Студияда ғалым Кәлмен және сурдаудармашы әріптесім Самал Жантемір. Соңғы жаңалықтармен таныс болыңыздар. Жер реформасы бойынша комиссия мүшелері жерді жалға беруге мораторийді 5 жылға созуды бірауыздан қолдады. Комиссия отырысының соңында күн тәртібіндегі мәселе дауысқа салынды. Қалыс қалған ешкім болмады. Осылайша комиссия ұсынысы елбасыға жолданады. Президент оң шешім қабылдаған жағдайда топ жұмысын тоқтату ұсынылды. Сонымен қатар Асқар Мырзахметов жер заңнамасын жетілдіруге қызығушылық танытқандарға ауыл шаруашылығы министрлігінің есігі ашық екенін мәлімдеді. Мораторияға байланысты тағы тиісті жарлық шығып, созылып жататын болса, онда біздің жоспарымыз бойынша сол жарлық шыққаннан кейін, яғни мемлекет басшысының деңгейінде шешім қабылданғаннан кейін арнайы брифинг өткізуді біз көздеп отырмыз. Міне осы 3 айдың ішінде комиссия өзіне жүктеген міндетті бүгінгі күнге дейінгі мына атқарған жұмысы айтуға тұрарлықтай жұмыс белгілі дәрежеде мен атқарылды. Ең бастысы тек қана сол алғашқы туындаған сұрақтар емес, жалпы жер саласындағы заңнаманы жетілдіруге байланысты да бірнеше маңызды шешімдерді қабылдадық деп айта аламыз. Павлодар облысының астықты алқаптарына орақ түсті. Успен мен Шарбақты аудандарының диқандары алғашқылардың бірі болып дәнді дақылдың ерте пісетін сұрыптарын жинауға кірісті. Бұл өңірлерде әр гектардан орташа есеппен 10-11 центнер бидай жиналмақ. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы мамандардың айтуынша, бүгінгі дейін 18 мыңнан астам гектар жерден астық орылып, 11 мың гектардан алынған өнім қамбаға жеткізілген. Жалпы биыл аймақта 1 миллион 200 мың гектарға астық тұқымы себілген. Өткен жылмен салыстырғанда бұл 80 мың гектарға көп. Өңір диқандары биыл 800 мың тонна бидай жинаймыз деп жоспарлап отыр. Орташа өнімділігі гектарынан 9-10 центнерді құрайды. Ауа райы қолайлы болса, тамыздың 20-сынан немесе 25-сінен бастап жаппай ору науқаны басталады. Қазір астық толық пісіп жетілді. Сондықтан егін ору кезеңі жоспарға сай тәмамдалады деп ойлаймыз. Оңтүстік Қазақстан облысында жыл соңына дейін береке бағдарламасы бойынша 1000-ға жуық отбасылық шағын мал бордақылау алаңы ашылмақ. Сол үшін жұмыспен қамту 2020 жол картасы аясында 7 миллиард 200 миллион теңге бөлінген. Бұл былтырға қарағанда 4 есе көп, дейді ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының өкілдері. Жыл басынан бері облыс бойынша 2,5 миллиард теңгедей қаржыға 913 жоба қаржыландырылған. Бағдарлама аясында берілген шағын несиенің 70% мал шаруашылығын дамытуға жұмсалып отыр. Биыл 8 мыңға жуық ірі қара сатып алынбақ. Негізінен үй іргелік шаруашылықтарға 3 миллион теңгеге дейін төмен пайызбен несие беріледі. Отбасылық бизнес өкілдері өндірген өнімдерін әрі қарай нарыққа шығаруға ықпал ететін кооператив құру мәселесі де шешіліп қойған. Оларға 50 миллион теңгеге дейін қолдау көрсетіледі. 2020 бағдарламасы бойынша мүше болып, жеңілдетілген 6% несие алып отырмын. Қазір ол ақшаға 18 бас ірі қара мал алдым. Құда қаласа оны 5,5-6 ай баптап күтіп бақып, сою алаңына барып, сойып, нәсіп етсе 3 жылда осы малдың басын 55-60 басқа жеткізуін жоспарлап отырмын. Пилоттық облыстың біреуі болып, оңтүстік Қазақстан облысы есептеледі. Сондықтан 4 есе ұлғайып, 7 миллиард 200 миллион теңге болды. Несиенің бәрі кепілдемесіз берілмейді, кепілдеме негізінде берілетін боласын. Қайтарымдығы 95-96% жетіп отыр. Парламент сенатының депутаты Бақтыбай Шелпеков жұмыс сапарымен Маңғыстау облысында жүр. Сенатор өңірлік мәслихат сессиясына қатысып, облыс әкімінің есебін тыңдады. Жиында жаңа өзендегі терапиялық емхананың бүгінгі жайы да сөз болды. Себебі оның құрылысы әлі күнге дейін тұралап тұр. Жоба республикалық бюджеттен қаржыландырылады. Бақтыбай Шелпеков мәселені сенат отырысында көтеруге уәде берді. Мәслихаттың сессиясына қатысушылар жергілікті полицияның өз алдына бөлек есеп шоты жоқ екенін де талқылады. Ал облыстық маңызы бар жолдардың құрылысы әлі де баяу жүріп жатыр. Жолды салып атқан мекемелердің басшыларымен бірге сонау Бейнеуден барай Жаңаөзен жетіп аяқтаудың бәрін аралап, оның жаңа негізгі себептерін біліп, бізден керек көмек, республикалық деңгейден керек көмектер болса оны айтып, облыстық деңгейдегі мәселелер болса облыс әкімімен бірге шешіп дегендей, осы мәселенің төңірегінде жұмыстар жоспарлап отырмын.
Сириядағы күрттер мен араб қарулы топтарынан жасақталған Сирия демократиялық күштері Манбидж қаласын содырлардан толықтай азат етті. Әскерилер тұтқында отырған 2000 тұрғынды босатқан. Олар қауіпсіз аймаққа жеткізіліп, алғашқы көмек көрсетілді. Қаскөйлер жазықсыз жандарды әскерилерге қарсы тірі қалқан ретінде пайдаланбақ болған. Жалпы Манбидж қаласын азат ету үшін қос тарап 70 күн бойы соғысты. Шахардың ланкестер үшін стратегиялық маңызы зор еді. Өйткені ол содырлардың астанасы саналатын Ракка қаласы мен Сириядағы Алеппо арасын жалғайтын күре жолда орналасқан. Брюссельдің орталығына мыңдаған гүлден кілем төселді. Мәңгілік тұрмаса да мән мағынасы зор туынды Гранд Плас алаңына келген қонақтардың көз қуанышына айналған. Мұндай кілемді Брюссельде 2 жылда бір рет қана көруге болады. Оның өзінде арнайы бір тақырыпқа негізделеді. Биыл гүлді кілем 20-шы рет төселді. Түрлі түсті гүлмен көмкерілген мына кілем Бельгия мен Жапония арасындағы дипломатиялық қатынастардың 150 жылдығына арналған. Көздің жауынылар көркемдікті жасауға дәстүр бойынша түрлі түсті 100 мыңға жуық бегония гүлі мен 10 мыңнан астам нарғыз гүл жиналған. Сан мыңдаған түске боялған мына кілемі 600 мың гүлден төселді. Ғажап емес пе? Әрбір гүл өз орнында болуы шарт. Гүлден осы кілемді жасау үшін 120 ерікті қатысты. Әкем Жапонияның Бельгиядағы елшілігінде жұмыс істеп жүргенінде мен осында дүниеге келгенмін. Қаншама тарихты көрген мына алаң бүгін гүлмен көмкерілді. Шеке өзім үшін мұның мән маңызы зор. Фестивальдің дайындығына шамамен бір жылдай уақыт қажет. Әуелі кілемнің макеті жасалып, гүл отырғызылатын жерлер дайындалады. Содан кейін барып бағбандардың жұмысы басталады. Кілемнен гүлді, құсты, айды тіпті желді көруге болады. Осы туынды арқылы жапондықтардың қоршаған ортаны, табиғатты қалай құрметтейтін көрсеткім келді. Пейзажды көрсеттім. Бельгиялық бағбандардың гүлзарын бірнеше күн ғана тамашалауға мүмкіндік бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, көлемі 1800 шаршы метрден тұратын кілем 15-ші тамызға дейін ғана қонақтардың көз қуанышы бола алады. Талғат Бегалдықожай, Басем Хасенқызы, 24 KZ. Қазақстандықтар жұлдыз жауған түнді тамашалады. Жылына бір рет болатын бұл құбылыс биыл әдеттегіден әлдеқайда белсенді. Астрономдардың айтуынша сағатына 200-220 метеорға дейін құлаған. Бұл өте сирек кездесетін жағдай. Персеидтердің ағынын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы да көріп қайтты. Аспанның астарын аңдитын астрономдар осы түнді тағатсыздана күтеді. Өйткені жұлдыздардың ағуы жылына бір рет болатын құбылыс. Қазір сағат түнгі 12-лердің шамасы, бұл уақытта көк керемет күйген еді. Тамыздың 12-сінен 13-іне қараған түні жұлдыздардың ағуы шарықтау шегіне жетеді. Астрономдардың айтуынша аспан денелері секундына 60 шақырым жылдамдықпен жауады. Қайталанбас құбылысты көргенде көрмегенде арманда. Безумно красиво, ничего красивее в жизни нет. Керемет көрініс. Жұлдыздың аққаннан асқан әдемілікті көрмедім. Осы түнде жылда күтемін. Осы мен 4-ші рет тамашалап тілек тіледім. Аспаннан аққан жұлдыздар артынан ақшылт із қалдырып жоқ болып кетеді. Ал астрономдар оларды бақылап қана қойма зерттеу жүргізеді. Андрей Солодовник таңғы жайып түнді тапжылмай тамашалайды. В прошлом году была активность примерно 100. Өткен жылы сағатына 100-дей жұлдыз ақса, биыл олардың саны 1,5 есе көп. Сонымен қатар ауа райы да тамаша. Былтыр бұлттар кедергі келтірсе, осы жылы аспан шайдай ашық. Жұлдыздар жаңбыры таң ата тоқтайды. Қайталанбас құбылысты әлі 10-12 түн тамашалауға болады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл, 24 KZ. Назарларыңызға рахмет, құрметті көрермендер. Мен де әзірге осы, келесі сағаттың басында қайта жүздесеміз.